Егер де бір-біріне тіркелген, бірі тік бағанға бекітілген екі динамометрді алып, екіншісінен тартатын болсақ, онда екі аспаптың да серіппелері созылады. Және бір-біріне қарама-қарсы бағытталған F1 және F2 серпімділік күштерімен әрекет ететін болады. Осы кезде динамометрлердің көрсетулері бірдей болады. Демек, F1 және F2 күштердің модулі тең. Егер де оң жақтағы динамометрді күштірек тартатын болсақ, онда да екі динамометрдің көрсеткіштері де сол бір шамаға артады. Яғни тағы да бір-біріне тең болады. Демек, бұл жағдайда да динамометрлер модулі бойынша бірдей күштермен өзара әрекеттеседі.